Биномо платформасымен таныстырғым келіп отыр. Қазіргі таңда, білесіздер, трейдинг саласы жақсы дамып келе жатыр, жақсы жағынан деп айтуға да болады. Менің промокодыммен сіздер өздеріңіздің депозиттеріңізді 50% жеңілдікпен толтыра аласыздар. Қазір Биномо платформасының личный аккаунтымен сіздерді жақсылап таныстыратын боламын. Платформада демо счет болады және де өзіңіздің реальный счетыңыз болады. Демо счет дегеніміз бастапқы кіріп үйреніп алғанға беріледі, 30 секунд қана беріледі и үстіне астына көтеріп қана отырасыздар. Барлығы 22 наурызды қалада тойлап жүр, біз донер жеп үйде отырмыз. Сөйтіп өткіземіз ба сонда жаңа жылды? Жаңа жыл осылай өте ма сонда? Мама, папасы келеді, соған ана жақта қызу дайындық болып жатыр. Қыздарда, қараңдаршы, мә, мына нарезкаларды қарасаңыздар. Заказ қабылдайық, Айко десең. Мына жақта самса өз қолдарымен пісірілген Еркенің, мына жақта Джон жасап жатыр, иә. Мына жақта сірнені жаңа қазанға басып алып келді. Специально далада пісіріп алып келдік. Орап алып келді. Мына жақта мынандай салаттар. Ой, бүгін деген күшті ауызашар болайын деп тұр. Ауыз ашуға минут қалды, ауыз ашуға 3 минут қалды десең. Мына жақта барлығының аузы берік, бірақ сол жасап жатыр, барлығының аузы берік. Ой, не деген пысық қызсыңдар, келін болатын қыз екенсіңдер. Жігіттер неге көрмей жүр осындай қыздарды? Бір емес, алты қыз тұрады. Оляны айтсай, мына жақтағы Ой, бүкіл шаңдар. шаңды сүртіп, ана жақтағы енді ана несі, терезеге шейін жуып кетті ғой. Сонда да тап таза қыздар едік, иә, осылай келіп. Күймеген деп едім. Видеода онша көрсеткенсің ба? Жоқ. Көрсетпесең, таза. Барлықтарыңызға, мен үйге келдім. Менің қазір кредит шығарып беретін танысым бар екен, білген екен, барлығы номерін сұрап жатады. Сол үшін номерін сақтап алыңыздар, қайта қайта сіздерге айта бермейін. Сіздерге 1 миллионға дейін ақшалай несие қажет болатын болса, 3 айдан 48 айға дейін, сіздерге несие шығарып беретін таныс керек болса, онда сенімді адамға жатсаңыздар болады. Бірақ сіздерде қазір кредиттеріңіз черный списокте болмау керек, және де арттарыңызда займ болмау керек. Онда не керегі бар, біз өзіміз ала аламыз ғой деп айтсаңыздар, білесіздер, банкте қазір доход тексереді, иә, сіз қанша табасыз деген сияқты. Сол үшін сіздерге оған қарамайды, бес банктен көріп беретін болады үйде отырып ақ.